Осы аптада желінің желі жоғардан соқты. Оған себеп жыры басылмай, сыры ашылмай, бас шахардағылардың бас ауруына айналған ЛРТ, яғни жерүсті метросы атанған жеңіл рельсті көлік жолының құрылысы. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевты толғандырған мәселе желіде қызу талқыға түсті. Армысыздар, Жетісуда жел кезет. Қазекемнің жүрместен бұрын жолыңды байқа, кеместен бұрын тоныңды байқа деп, айтқан сөзі тап осы ЛРТ-ге қарап айтылғандай. Елордалық жұртты ұшпаққа шығарады деген құрылысқа да 3 жылдың жүзі болып қалыпты. Күні кеше ғана президент Қасым-Жомарт Тоқаев мырза бас қаланың дамыту жөніндегі мәжілісте мәнісі кеткен іске мықтап кірісетінін айтып, жеңіл рельсті көліктің жолына жауаптыларды тексеруді жемқорлықпен күрес жөніндегі агенттікке тапсырған болатын. Теперь о строительстве ЛРТ. Правительство и Акимат все же решили продолжать работу по вводу в действие этого, мягко говоря, спорного проекта. Другого выхода, как мне докладывают, уже нет, поскольку слишком далеко зашли. Я бы хотел бы обратиться к агентству по борьбе с коррупцией с поручением активизировать расследование. Нужно идти не по верхам, констатируя бегство за границу одних, не замечая других, в частности, руководителя Акимата, которые когда-то ведь принимали решения. Их подписи наверняка есть. Это ведь не только проблема, которая фокусируется на одном исполнителе, даже если он руководитель компании ЛРТ. Пойдите глубже. Это очень спорный проект. Мемлекет басшысының бұл өзі талас тудырып отырған жоба дегеніне қарағанда әңгіме әріде сияқты. Бас қаланың бұрынғы әкімі Әділбек Жақсыбеков пен Астана ЛРТ жауапкершілігі шектеулі серіктестік басқарма төрағасы Талғат Ардан қол қойған келісім Қытаймен жасалған еді. О баста қазақ бастап, Қытай қостап қолға алған жобаның қазір біткен құрылысы тек тіреуіш бетон табаны ғана. Бүгінге дейін бір шегесі қағылмағанына қарағанда Жақсыбековтың тұсында басталған жаңа жобаны одан кейін келген әкім Исекешев ескермеді, Сұлтанов тексермеді деген желідегі жазарман ЛРТ жобасын жерден алып жерге салды. Азаматхан Әміртай, осы тұста мұндай әлемдегі ең қымбат аспажол саналатын Астана ЛРТ жобасы біздің елге мүлдем керек емес. Шетелдік таныстарым маған бағасы қымбат аспажол Астана ЛРТ салудан Гиннес рекордтар кітабына енетін болдыңдар деп сыртымыздан күліп жатыр. Бұл қаражатты саналы түрде елордамыздың экономикасын дамыту үшін арнайы салаларды көтеруге, қалалық әлеуметтік жағдайдың жақсаруына жұмсауымыз керек. Бақытжан Маханұлы, шетел бірдеңе істесе, соны қайталағымыз келіп тұрады. Аттыға ілесіп, жаяудың шаты айрылыпты дегеннің кері ғой бәрі. Қаржысы талан таражға түсіп, құрылысы құрдымға кетудің азақ алдында тұрған күмәнді жолдың жалпы құны 1,8 млрд долларымен басталған. Бүгінгі күні қысқартылған құнының өзі 1,5 млрд доллар. Кептеліссіз көкте жүріп, көкте тұрамыз дегендердің керемет ойын Астана банкі банкрот болып бұзып отыр. Енді құйған ақшаны ала алмай, құрылысты сала алмай, салам дегендерді таба алмай далмыз. Есептеп қарасақ, 1 шақырымы 68 миллион долларға бағаланған қымбат жолдың бойында болашақта 18 бекет боладымыз. Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайдан жаңа теміржол вокзалына дейінгі аралықты қамтитын қысқа жолға қаптатып бекет салудың қандай тиімділігі бар деп президент Тоқаев мырзада түйрей кетті. Протяженность ЛРТ 22,5 километра. Запланировали 18 станций. Слушайте, вы на соревнованиях по марафону здесь, в столице, бегаете больше, чем 22 километра. А для чего тогда строить ЛРТ? 18 станций – это значит чуть больше 1 километра. Один отрезок пути. Но мы пешком на проулках больше ходим. Правительству и Акимату города установить конкретные сроки возобновления работ и завершения первой очереди ЛРТ, а также определиться по графику и механизму реализации второй очереди. Еркін Асхат, ЛРТ деген қалада жансаны 2-3 миллионнан асатын адам өте көп қалаларға, яғни Қытайдың қалаларына керек. Біздің Нұрсұлтанда 1 миллионға да жетпейтін тұрса, оның қажеті жоқ деп ойлаймын. Жұлдызбай Есбосынов, шенділер басында бәрекелді деп жейді, сосын жәрекемалда деп тауысып қояды, соңында астапралла болады. Басталған завод аяқталмай қалады, жауап берер адам жоқ, біреулер қашып кеткен. Марғұлан Сейсенбай, мен тіпті қазір 1,5
плюс 800 миллион немесе 2,3 миллиард долларға толық жоба емес. Мүгедек секілді жобаны алатынымызды айтқым да келмейді. Сонда ЛРТ шынайы шығыны тек қана 300-400 миллион долларға немесе 13-15%-ға қысқартылса, функционалы 40%-ға қысқартылып отыр. Нәтижесінде қымбат 2,6 миллиард долларлық, бірақ толық қанда ЛРТ орнына біз қымбат 2,3 миллиард долларлық толық қызмет көрсете алмайтын жобаны көреміз. Онысымен қоймай, Астанада бұл жобаны ақтап шығаратын адам ағыны жоқтығын ескеретін болсақ, бұл барлық 2,5 миллиард долларды көптеген әлеуметтік маңызы бар мәселелерді шешуге емес, далаға шашумен тең екенін түсінеміз. Осындайда жапалақ келіп жалп етті, жарымын ішіп ол кетті, сауысқан келіп саңқ етті, сарқып ішіп ол кетті деп балаға оқитын өлең еріксіз ойға оралады. Үш әкімнің қарауынан қалған ірі жобаны қаржыландыру енді Нұрсұлтанның қазіргі әкімі Көлгінов мырзаның мойнына жүк болды. Күні кеше ғана сұхбат берген Алтай Сейдірұлы қаржыны барынша үнемдеп, бекеттерді қысқартып, біршама жұмыстарды қолға алып жатырмыз дегендей сыңай танытты. 18 станцияны 11-ге қысқарттық біз. Сонымен бірге жаңағы интервал әр 3 минут сайын, ол 3 минут сайын біз мамандармен қарап 10 минутқа көбейттік. Сонда біз 7 жаңағы темір жол составын азайтып, соның барлығы экономия үнемдеу берді. 1 миллиард 350 миллион ақш долларға үнемдеу. Енді ол жобаны тоқтатуға негіз болған жоқ, себебі халықаралық міндеттемелер бар, келісімшарт қол қойып қалған. Осыдан 3-4 жыл бұрын Ескендір Тасболат, Астана ЛРТ жобасының құны 1 миллиард 887 миллион доллар дейді. Мұны өз ақшамызға шақсақ, 735 миллиард 930 миллион тенге. Үй салған адам ретінде айтар болсам, қарапайым бір жер үй тұрғызуға шамамен 20 миллион тенге кетеді. Сонда анау ақшаға 36 мың жер үй салуға болады екен. Бір үйде шамамен 5 адамнан тұрады десек, барлығы 180 мың адамға баспана табылар еді, яғни бір қала деген сөз. Сол 36 мың жер үйге бір Ақтау қаласын халқының саны 183 мың адам, немесе Теміртау қаласын 179 мың адам түгелдей көшіріп апарса болады екен. Ал бізде бір қала салатын ақшаны әуежайдан нұрлы жолға дейінгі 22 шақырым монорельске құйып жатыр. Ішің қалай ашымасын. Жиғанын тойға, тойдан қалса осындай жолға шашып үйренген біздің елдің өзге жұрттарға қарап бой түзейтін уақыты жеткен шығар. Экономикасы қарыштап дамып кеткен алыстағы жапондықтар демес, іргеміздегі өзбекті алайық. Олар да дәл біздегідей аспалы жол салып жатыр. Ұзындығы 52 шақырым болатын жолға ала шапандағы небәрі 422,3 миллион доллар жоспарлаған. Бір шақырымы 8 миллион доллардан аспайтын Ташкенттің ортасымен өтетін жеңіл рельсті көлік халық тығыз орналасқан 8 ауданды аралап шығатын көрінеді. Ал сарапшылардың айтуы бойынша, біздің көлік көл көсір шығынды ақтау үшін 5 миллиард жолаушына тасымалдау керек екен. Аузымызды айға білеп, аспандағы бағаға аспалы жол саламыз деп даурығып жүргенімізде, өзбектер өз көлігін сынақтан өткізіп те үлгерді. Құдиярбек Ағыбаев, осы жобаны түсінген жан бар ма екен? Демек, елімізге қарсы диверсия бұл. Аэропортқа қарапайым мен де өз машинамен барам. Сонда бұл миллиардтарды жұтатын ескерткіш кімге керек болды? Әбдібек Бейсенов, масқара, Астана ЛРТ бір шақырымы 68 миллион доллар. Ташкентте бір шақырымын 8 миллион долларға салып, 52 километр іске қосыпты. Ұрлықтың көлемі 8 есе. Бұнымен ел түзелмейді. Тәуке Болатбаев, қажетсіз дүние ЛРТ аяқтап жүргізгенімен оның ертеңгі күні жұмыс жасауын қамтамасыз етуде жүздеген миллиондаған шығындарды қажет етеді. Тоқтатып жауып тастап әлгі бетон бағандарды Церетелиге беруді ұсынамын. Ал осы тиімсіз жобаны бекітіп ақшасын жымқырғандарды қатаң жазалау керек. Қанымызға сіңіп бойымызға тараған жемқорлық атты дерттің дауасы табылмай
көшеміз көрікті, көшіміз көлікті болуға екі талай. Жолыңа жауапты деген Астана ЛРТ жауапкершілігі шектеулі серіктестік басқарма төрағасы Талғатардан қазір халықаралық іздеуде. Жол салып тәңірден сауап алғаннан тендермен тонап алғанды жақсы көретіндер көбеймесе азаймай тұр. Осыдан 4-5 жыл бұрын оңтүстік Астанамызға да метро саламыз деп жердің астында жүріп те жемқорларды тауып алғанбыз. Алматы метросының бұрынғы басшысы Мұрат Өкшебаев пен оның сыбайластары құрылысқа қажетті электр сымдарының бағасын 10 есеге дейін асыра көрсету арқылы 2,5 миллиард теңге бюджет қаржысын қалтаға басты деп айыпталған еді. Ал ұшуы көп қылтиған бетон діңгегінен басқа әзірге түгі жоқ жеңіл рельс жобасын Қазақстан президенті аса құптап отырмағанын мына сөзінен анық байқауға болады. Правительство и акимат все же решили продолжать работу по вводу в действие этого, мягко говоря, спорного проекта. Другого выхода, как мне докладывает, уже нет, поскольку слишком далеко зашли. Әңгіме ауанынан байқағанымыз инвестиция деп алақан жайып жүріп, шетелден көп ақша алып қойғанбыз. Жоба тоқтаса, серіктестер арбитраждық сотқа беріп, талайды желкеден қысады. Ардандар асап кетті делінген ақшаны қайтару мемлекетке қиын тимек. Оның үстіне абыройдан да жұрдай боламыз. Жанарбек Әшімжан, жемқорлар ең опасыздар жемқорлар. Олар сол қара бақыр үшін отанын сатады. Бақырға алтын жалатсаң, анасы мен баласын сатады. Ең жаманы сол жемқор қылмыс үстінде тұтылады. Дәл сол арада саудаласып, жемқорлықпен жинаған ақшасын беріп, артынша құтылады. Сосын екі көзі қанталап, одан әрі қомақтылау ақшаға ауыз салады. Это народные деньги. Расхищать или присваивать их никому не позволено в нашей стране. Нам предстоит, наконец, навести порядок в сфере государственных закупок. Коррупция там просто зашкаливает. Она наносит прямой ущерб национальной безопасности. Поэтому мы будем решительно бороться с проявлениями коррупции, в том числе и прежде всего, может быть, именно в сфере государственных закупок. Жүрем десең, көре бересің, көре берсең, көне бересің. Көріп те келеміз, көніп те келеміз. Бірақ қашан жүрерімізді Құдай білсін. Бұл құрылыс енді тоқтамайды. Жоғарыда естідіңіздер, халықаралық келісімге қол қойылған, оның өз талаптары мен міндеттері бар. Қысқасы, артқа жол жоқ. Тікелей мемлекет басшысының бақылауында болатын жобаға енді жан бітер. Көп күткен көктегі жол бітер. Тек оған дейін ел аман, жұрт тыныш болсын деп тілейік. Желіде жүздескенше, ойланып жаздыңыздар, ой салып жаздыңыздар, ағайын.